Ассалаумағалейкум, ой төрткінің тыңдармандары. Ой төрткі бүгін Ресейдегі Навалныйдың соты жөнінде сөз қозғайды. 2 ақпанда Мәскеудегі Симоновский соты ресейлік оппозиционер Алексей Навалныйға шешім шығарды. Сот үкімі бойынша Навалный 3,5 жыл түрмеде отыратын болды. Сот Навалныйдың 2014 жылы тергеу изоляторында отырған мерзімін және 2021 жылдың 17 қаңтарынан бері қамауда отырған уақытын алып тастады. Оппозиционер қамауда 8 жыл 2 ай отырады. Навалныйдың үстінен қылмыстық жазаны атқару федералдық қызметі шағым түсіріп, соттан Навалныйдың Ив Роши ісі бойынша 3,5 жылдық шартты жазасын түрме жазасына ауыстыруды сұраған. Саясаткер 2014 жылы Ив Роши компаниясынан ақша жымқырды деп 3,5 жылға шартты жаза алған еді. Қылмыстық жазаны атқару федералдық қызметі Навалный 3,5 жылдық шартты жаза аясында полицияға келіп белгілену шартын бұзды деп айыптайды. Ал Навалный сотта Берлиндегі ауруханада емделіп жатқандықтан полицияға келе алмағанын айтты. Комада жаттым. Денсаулық жағдайым мен жатқан жерім жайлы барлық құжатты жібердім. Кейін ұшақпен Ресейге келдім. Тағы не істеуім керек еді? Үйіме келгенде болмады дейсіздер. Әрине, үйде болмадым. Тағы не істей аламын? Деді Навалный сотта. Оппозиционердің бұл сөзіне қылмыстық жазаны атқару федералдық қызметінің өкілі ведомство сайтында көрсетілген телефонға хабарласу керек еді деп жауап берді. Өткен айда Навалныйдың ұсталуына байланысты Ресейдің көптеген қалаларында наразылық шаралары өтіп, саясаткерді босатуды талап еткен еді. Алайда, халықтың үніне құлақ аспаған билік Навалныйдың жақтастарын шетінен ұстап, көшеге шыққан халықты күшпен тарқатты. Навалныйға үкім шыққаннан кейін оппозициялық саясаткердің штабы жақтастарын үкімге қарсылық білдіру үшін Манеж алаңына шығуға шақырды. Наразылыққа бірнеше мың адамның шыққаны хабарланды. Қала орталығында көліктер сигнал беріп жүрген. Нәтижесінде Навалный үкіміне қарсылық білдірген манифестанттар мен полиция арасында қақтығыс болды. 1000-ға жуық адам ұсталды. Ал Петербургте 221 адам ұсталған. Ижевск, Омбы, Челябинск, Краснодар қалаларында да біраз адам ұсталған. Мәлімет бойынша Мәскеу уақытымен түнгі сағат 2 шамасында Ресейде ұсталғандар саны 1200-ден асқан. Халықтың кәрінен қорыққан билік сақтық шараларында күшейтіп жатыр. Мәскеудегі Манеж алаңына сейсенбі күні кешке Росгвардия мен полиция жасақтары арнайы техника әкелінді. Пушкин алаңы тұтас темір шарбақтармен қоршалды. Жан-жағында полиция тұрды. Қала орталығындағы бірнеше метро станциясы жабылды. Аумақта мобильді интернет өшірілді. Ресей билігінің бұл қитұрқы әрекетіне батыс елдері қатаң наразылық танытып жатыр. Айталық, Ұлыбритания мен Германияның сыртқы істер министрлері ақш мемлекеттік хатшысы Ресей билігін 2 ақпанда шартты жазасы түрме жазасымен алмастырылған оппозициялық саясаткер Алексей Навалныйды босатуға шақырды. ақш Ресейдің Алексей Навалныйға қатысты әрекетіне қатты алаңдаулы. Біз тағы да оны дереу шартсыз босатуға шақырамыз. Сонымен бірге өз құқықтарын жүзеге асырған үшін заңсыз ұсталғандардың барлығы да босатылуы тиіс деп жазды ақш мемлекеттік хатшысы Антони Блинкен твиттерде. Ұлыбританияның сыртқы істер министрі Доминик Рааб та Ресейді Навалныйды дереу босатуға үндеді. Бұған қоса, соңғы 2 аптада қамалған бейбіт демонстранттар мен журналистерді босатуды да талап етті. Германия сыртқы істер министрі Навалный үкімін Ресейдегі еркіндік құқығы мен заң үстемдігіне жасалған ауыр соққы деп атаған. Ведомствода Навалныйды тез арада босатуды талап етті. Франция президенті Эммануэль Макрон твиттерде Алексей Навалный үкіміне жол беруге болмайды. Саяси қайшылық қылмыс емес. Біз оны тез арада босатуға шақырамыз. Адам құқығы және демократиялық еркіндікті сақтау мәселесі дауласатын нәрсе емес, деді. Қысқасы, батыс қоғамы Ресей билігінің бір адамнан неге сонша қорқатынын түсінбей дал. Ал Ресей билігі болса Навалныйды түрмеге қамап, оның жақтастарының үнін өшіре алмай әлек.
Егер жағдай осылай ушыға беретін болса, Навалный ісі батыс елдерінің Ресейге тағы да санкция салуына мұрындық болатыны анық.